Мамандар педагогикалық психологиялық тұрғыдан зерттегенде баланың басынан үш күйзеліс кезеңі өтеді деп зерттеген. Яғни осы кезеңдерге мән беріп кетіп өтсек, бірінші күйзеліс кезеңе бір қарағанда енді сенімсіз көрінеді, бірақ та бар болғаны үш жасар балада осы кезде күйзеліс кезеңі басталады екен. Яғни бала бұлдырлап сөйлейді, ым-ишара көрсетеді. Әр сұрақтарға, мысалға, көп сұрақтар қояды ата-анасына деген секілді. Осы кезде баланың сұрағына жауапты біз ата-ана ретінде дұрыс жауап беруіміз керек екен. Өйткені, мысалға, жұмыс жасап жатқан кезде кухняда жүрген ата-аналар, я, бар ойына ананы істе, мынаны істе деп енді сылтауратып, басқа жаққа жібереміз. Олай дұрыс емес. Өйткені, баланың ішкі түйсігі барлығын сезеді. Оған дұрыс жауап бермегендіктен, баланың эмоционалдық жағдайы, ішкі жан дүниесі барлығын сезіп, осы күйзеліске түсетін кезең екен. Ал енді екінші кезең ол 6-7 жас аралығында, яғни мектеп табалдырығын аттаған кезде. Бұнда яғни оқушылар, оқушы емес, енді бала, ойын баласы болып саналады ғой ол кезде. Сол кезде 6-7 жаста мектеп табалдырығын аттау керек. Енді былай қарасақ, 6-7 жастан кейін мектеп табалдырығын бірден аттаған, көпшілікке бейімделгені тәртіпке бағыну, үздіктер қатарынан көріну үшін біраз еңбектену керек қой. Сондықтан да осы жерде 6-7 жас аралығында күйзеліс кезеңі болады екен. Енді тағы да үшінші кезең ол бәрімізге белгілі 12-13 жастар шамалы аралығында. Бұл кезде қыздарымыз бой түзеп, ұлдарымыз ер жете бастайды. Соның өзінде мен өзім білемін деген сөздер басып айтады. Осы кездегі, яғни орысша айтқанда переходной возраст дейміз ғой, осы 12-13 жасар кездегі үшінші кезең болып саналады. Енді былай қарасақ, 12-13 жасар балада күйзеліс кезеңі деп айтып жатырмыз ғой, бірақ та басқа да мысалға 15 жасар, 16 жасар, әр кез жасты қарасақ, әр балада әр түрлі күйзеліс кезеңі болады. Мысалға, емтихан алдында күйзеліс болуы мүмкін, ата-анасы баласын түсінбеген кезде де күйзеліске ұшырауы мүмкін, достарының арасында күйзеліске ұшырауы мүмкін, әр себептен мысалға, бала өзінің орнын таппаған кезде де күйзеліске ұшырауы мүмкін. Яғни балада емес, бұнда ересек адамдар да күйзеліске түседі. Мысалға, 18-19 жасар бала оқуын оқығаннан кейін 4 жыл оқып, басқа бір жұмыс маман иесі болған кезде жұмысқа орналасуы, жұмыс таппауы, жұмыс тапқаннан кейін мысалға орналасқан кезде қандай адамдар кездеседі. Яғни барлық осы ортаға бейімделуі, яғни адаптация дейміз ғой, я, соған байланысты. Енді адаптация дегеніміз бейімделу ол әр деңгейде өтеді. Оның ұзақтығы мысалға біз айта алмаймыз осы 1-2 ай ғана деп. Әр түрлі жасқа қарағанда осы бейімделу кезеңі өтеді. Мектеп табалдырығы болсын, балабақшаға барған балаларымыздың бейімделу деңгейлері әр түрлі. Тест тапсырған кезде көбінесе балалар көп уайымдайды. Көп ойланады, я? Яғни бұл кезде біздің ата-аналардың рөлі өте жоғары. Себебі баламыздың бойынан алаңдаушылықты біз жойымыз керек. Бұл тестілеудің нәтижесінде теріс әсер етуі мүмкін. Соған қарағанда балаға әр қашанда қолдау қажет ата-ана тарапынан. Ата-ана тарапынан, яғни көп баланың жағдайын жасауымыз керек. Яғни ол кезде енді бөлмесін, керек оқулықтарын және де осы кезеңде де күйзеліске тап болуы мүмкін. Осы күйзеліске ұшырамау үшін баланы ара тұра біз демалысқа шығаруымыз қажет. Яғни жазғы кезде саяхаттарға шығып отырсақ, киноға, достарымен арасында қыдырысқа жіберіп, яғни баланың көп уақытының 100%-дың мысалғы
30% пайызын біз сергітіп алуымыз керек, яғни миымыз да демалады. Баланың өзіне деген сенімділігін арттыру керек. Я? Ата-ана тарапынан енді мен балам саған сенемін, сенің мүмкіншілігің бар, сен өтесің бұл тестілеуден, яғни аман есен шығасың деген қолдаулар сенім арта білуіміз қажет. Яғни баланың бөлмесіне де өзінің мысалға аффирмацияларында қоюға болады. Бала өзінің аффирмациясын жасаған кезде ең бірінші қандай мақсаттар, қандай ең бірінші қандай мақсаттарға жету керек екен. Мысалға, менің күнім жақсы өтеді, мен бүгін жақсы нәтиже көрсетемін, емтиханнан бірінші орын аламын деген секілді осында аффирмацияларды жазуымыз керек екен. Егер де біз балаға сенімділікті артпасақ, қобалжу, балада қобалжу деңгейі көп көрінсе, яғни балада өзінің, бала қорыққан сайын өзіне сенімділігін жоғалтып алады. Оның баланың көңіл күйін де аңғарып отыруымыз қажет, өйткені баланың көңіл күйінен ата-анасы көп нәрсе біле алады. Өйткені кішкентай кезінен баланың мысалғы темпераментін, баланың эмоциялық жағдайын ата-ана ең бірінші байқайды. Сондықтан да балаға біз көп жағдай жасауымыз қажет. Яғни бұл кезде баланың емтиханға дайындалу әдістемесін ата-ана да өзі таныс болу керек. Яғни білмеген сұрақтарын мысалға бірге отырып шеше білу, баламен бірге кітап оқу деген секілді осындай қызықты материалдарды пайдаланған жөн. Қазіргі таңда 11-ші сынып оқушылары ұлттық бірыңғай тестілеуін тапсырып, грант егерлерінің тізімі шығып жатыр. Грант тізіміне ілікпей қалған оқушыларға үміт үзбеу керек. Өйткені алда әлі де мысалғы бір жылдың ішінде тағы да осы тесттерді тапсыруға болады. Бұл мүмкіншілікті біз жоғалтып алмауымыз керек. Яғни осы бір жылдың ішінде біз тағы да дайындалуға уақытымыз бар. Бұған ата-ана тарапынан да қолдау көрсетті білу керек. Бұл балаға тағы да бір жақсы дайындалуға мүмкіндік беріліп тұр. Сондықтан да бос уақытымызды біз зая кетірмей, тест нәтижелеріне жақсы дайындалып, жоғарғы нәтиже көрсетуіміз мүмкін. Ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде балаларға енді мектеп психологтары, сауалнама, тренингтер, ата-аналармен жиналыс өткізіліп, яғни мысалға қараңыздаршы, егер де бала өзінің керек ұпай жиналмаған кезде, яғни осы тест жақсы дайындалатын, бірақ та дәл осы тестілеуге кірген кезде өзім қобалжып, ұпай санын ала алмадым. Сол кезде менің жанымнан әкем мені қолдады, яғни ол кісінің бір сөзі: «Қызым, ештеңе уайымдама, жаныңда біз бармыз, біз сені қолдаймыз, біз сені оқытамыз, біз саған сенеміз, ештеңе етпейді, өмір әлі алда» деген. Осы сөздер менің, яғни сана сезіміме, бұл сөздер мені өте қатты қанағаттандырды. Яғни мен енді ойладым, осы кезде барлығы бітті. Осы тест нәтижесін мен ала алмадым, болды, осымен менің өмірім тоқталды деп мен өзім ойладым негізі. Сол кезде осы әкемнің сөздері қанаттандырып, мені әрі қарай осы өмірге ұмтылысымды оятты. Білім саласындағы әдістемелік жұмыс және ақпараттық технология орталығында сенім телефоны тәулік бойы жұмыс жасайды. Яғни онда екі мықты психологымыз екі тілде кеңес береді. Бұл сенім телефоны қаңтар айынан бастап шілде айына дейін осы жарты жылдықта бізге 530 телефон шалды. Яғни оның ішінде 19 жасқа дейін 21% құрайды. Ер азаматтар 24%, ол қыздарымыз өтініштерін қалдырған. 12 жасқа дейін бізде ер адамдар 16% көрсетсе, қыз балаларымыз 12% көрсетеді. 13-18 жас аралығында 17% ер адам және
ер адамдар, ал 49% қыз балалар хабарласқан екен. Яғни бұл сенім телефоны ата-аналар да хабарласа алады. Бұл сенім телефонда барлығы копия ретінде сақталады, ешқайда жария жасамайды. Яғни екі мықты психологымыз осы сенім телефонына хабарласқан ұл-қыздарымызбен ата-аналар тарапынан хабарласқан кезде ақыл кеңестерін бере алады. Сенім телефонына буллинг тақырыбында өтініштер болған, содан кейін агрессияға байланысты. Және де бұл сенім телефонымға хабарласқандардың 7%, яғни дау-даумай жаншалдарға байланысты хабарласқан. Осы сенім телефонына хабарласқан өтініштер бойынша біз барлығымен жұмыс жасалды, яғни 100%-дің 90%-ын біздің психологтар жоғары деңгейде өз жұмыстарын көрсетті.